Алдын қапталардың бірінде Батыс Қазақстандағы бассыздықты айтып едік. Орал қаласының жатыры жарамсыз болып қалған тұрғыны Жанеркен Нұртаеваның жағдайы ешкімді бейжай қалдырмады. Дәрігердің қателігін дәлелдей алмай жүрмін деп көмек сұраған кейіпкермен бірге тиісті мекемелерге бардық, жауаптарын алдық. Мәселені өңірлік мекемелермен шеше алмайтынымызды түсініп, министрлікке хат жолдадық. Жауабын әріптесім таспалап алды. Себебі бұл мәселе әлі де біздің назарда болады. Естеріңізде болса, осыдан екі апта бұрын оралдық Жанерке Нұртаеваның мәселесін көтерген едік. Ол 2022 жылғы 11 қаңтарда Орал қаласындағы облыстық перинаталдық орталықта табиғи жолмен тұңғышын босанған. Перзентханадан шыққан соң жағдайы нашарлап, емханаға қайта түсіп, операция жасатуға мәжбүр болады. Сол кезде дәрігер қателігінен жатырым тесілді деп шағымданған еді ол. 11 январ босандым, 12 январ мені үйге шығарып тастады. Больницада, областной перинаталдық центр. Шыққаннан кейін менде 26 январ күні патронаж келді үйге. 27 күні мен өзім УЗИ-ға түстім. 12-сінен шыққаннан бастап менде 26-сына дейін температура болды. 38-39 градус. Сосын мен УЗИ-ға түстім. УЗИ-сі Жұмабаева. Ол кісі маған сгустки остались деп айтты. УЗИ қағазы бар, қолымда бәрі. Мен облыстық перинаталдық центрға бардым. Олар маған чистка жасаймыз деп айтты. 9 февраль бардым. 10 февраль күні менде чистка жасады. Чистка кезінде менің жатырымды тесіп тастаған. Жергілікті емханадан көмек ала алмаған соң Жанерке Нұртаева Астанаға келіп өз қаражатына емделеді. Ал облыстық перинаталдық орталықта өзіне операция жасаған дәрігердің үстінен қалалық прокуратураға арыз түсіреді. Содан бері 2 жыл өткен, бірақ іс әлі сотқа жетпей сағызша созылып кетті деп бізден көмек сұраған. Если изначально бұның бәрі болмағанда мен жатырым теспеген кезде мен бұлай операцияға түсе бермем ғой. Мен просто наразылығым, то что сот процесі осы уақытқа дейін ұзақ жүріп жатқаны. Бірінші экспертное заключениеде жазған, то что патронаж вообще келмегені, будто мен вообще базада жоқпын деп айтты. Следовательдің сөзі солай, будто сен базада жоқсың, вообще туылмаған адам ұқсап. Ал енді осы жақында тағы журналистерге жүгінген кезде задний числомен якобы патронаж маған 3 рет келгені жазылған. Экспертное заключениеде вина врача нет. Сама поздно обращалась деп жазылған. Бұл қылмыстық іс, өйткені ол мен денсаулығымды ұрты. Біріншіден қаншама нерв кетті, қаншама ақша кетті, елдің бәріне қарыз болды былай қарап тұрған кезде. Мәселенің анығына жету үшін біз Орал қалалық прокуратурасы мен Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау министрлігіне де ресми хат жолдаған едік. Министрліктегілер былай деп жауап берді. Нұртаева Жанерке өтініші бойынша медицина және фармацевтика бақылау департаментіне 13 және 14 сәуірде 22 жылда келіп түсті. Осы өтініш бойынша департамент 22 жылғы 25 тамыз және 8-42 аралығында тәуелсіз сарапшыларды тарта отырып, акушер-гинекологты облыстық перинаталдық орталықта жоспардан тыс тексеру жүргізілді. Тексеру нәтиже бойынша Жанерке Нұртаева медициналық көмек көрсету кезінде бұзушылықтар табылды. Тексеру қорытындысы полиция департаментке жіберілді. Сіздердің жұмыс нәтижесіне жаңа айттыңыз ғой, бұзушылықтар табылды, ішінара қанағаттандырылды деген. Айтып кете аласыз ба қандай бұзушылықтар? Жоқ, мен айта алмаймын. Бірақ ол жаңағы операция жасау кезінде қателік болды деген сөз, иә? Табылды деген. Табылды, иә. Ал Орал қаласының прокуратурасынан 20 күннен бері ешқандай ресми жауап жоқ. Ал келіншектің ісімен айналысып жүрген тергеушінің сөзінше, қазір қайта сараптама жүргізіліп жатыр. Біз әлі де бұл мәселені назарда ұстаймыз.